Интеллектуалды ұлттан интеллектуалды оқуға. Осындай ұранмен бүгін Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде Алматы кітап экспо атты халықаралық көрме жәрмеңке өтті. Тұңғыш рет ұйымдастырылған шараға отандық кітап палатасы мен шетелдік әдеби агенттіктер және 68 баспа қатысты. Көпшілік назарына алуан түрлі жанрдағы кітаптар тізіліп, қазақ авторларының сиясы кеппеген еңбектері қойылды. Жәрмеңке барысында шетелдік баспагер мамандар жастарға кешенді сандық жүйеде жұмыс істеуге үйрететін дәрістер оқып, түрлі шеберлік сыныптарын өткізді. Сонымен қатар еліміздің кітап ісінің дамуына қосқан үлестері үшін бірнеше баспа арнайы дипломмен марапатталды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, алдағы уақытта Алматы кітап экспо көрмесін өткізу дәстүрге айналмақ.